Ассаламу алейкум, ардақты ғайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Павлодар облысында іздеуде жүрген көлік Қарағанды облысынан табылды. Қазан айынан бастап азық-түлік бағасы тағы да қымбаттады. Қаламызда бокстан облыс біріншілік басталды. Павлодар облысында іздеуде жүрген көлік Қарағанды облысынан табылды. Осыдан тура бір ай бұрын Екібастұз қаласынан ұрланған ақ түсті Hyundai Accent маркалы темір тұлпар той көліктерінің шеруі кезінде анықталыпты. Күдікті ретінде қолға түскен 22 жастағы азамат бірден полиция бөліміне жеткізілді. Толығырақ тілші тарқатсын. Екібастұздағы компаниялардың біріне тиесілі машинаны 22 жастағы қарағандылық азамат өз қызметін атқарып жатқан кезде айдап кеткен. Ең қызығы 25 қыркүйектен бастап іздеуде жүрген көлік еліміздің Павлодар шекарасынан өтіп Қарағандыға дейін еш кедергісіз жеткен. Ал өзін суытпай тапқан тәртіп сақшылары көлікті кеше заңды қожайынына қайтарды. Также было подано заявление. Біз өтінішті Қарағанды облысының ішкі істер департаментіне білдірдік. Себебі көлікті айдап кеткен жігіттің осы Қарағандының тұрғыны екенін білдік. Тіркеуде де Қарағанды қаласының мекен-жайы көрсетілген еді. Бөтен аймақтың көлігін полиция қызметкерлері Қызылорда-Павлодар тас жолында байқаған. Халықаралық іздеудегі жас жігіт жолда өзге жүргізушілерге кедергі келтірген кезде тәртіп сақшыларының күдігін тудырған. Көзге түскен көлікті тексерген тәртіп сақшылары жүк салғыштан бірнеше мемлекеттік тіркеу нөмірлерін анықтапты. Той көліктері шеруінің шырқын бұзған азамат бірден полиция бөлімшесіне жеткізілді. После проверки автомашин. Бұл көлікті біз Абай ауданынан 920 км жерде байқадық. Көлікті тексергенде дерекқордан оның ұрланғанын анықтадық. Жақында темір тұлпарды заңсыз емдеген Қарағандылықтың ісі Павлодар облысының ішкі істер департаментіне өткізілетін болады. Облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері осындай игі істермен аймағымызда барынша тәртіп орнатуға атсалысып келеді. Көлігіне қол жеткен екібастұздық Елизавета Рогова да олардың ерлігіне куә болғандардың бірі ғана. Мақсат Бисенаев, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттығымызды ұлықтайтын рәміздерді орналастыруда аймағымызда бірнеше өңірлер олқылықтарға жол берген. Бұл жайлар аудан қалаларда жүргізілген арнайы комиссия құрамының тексеру барысында анықталған. Бұл жөнде облыс әкімдігінде өткен комиссия құрамының есебінде белгілі болды. Комиссияның жұмысы елбасының өкімімен бекітілген мемлекеттік рәміздер жөніндегі республикалық комиссия туралы ережесіне сәйкес құрылған болатын. Қазақстан Республикасы Конституциясының 9-шы бабында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері, туы, елтаңбасы және гимні бар. Олардың сипаттамасы және ресми пайдалану тәртібі конституциялық заңмен белгіленеді деп нақты көрсетілген. Алайда заңды белшеден бұзған Приозерск, Ақтоғай аудандарындағы мемлекеттік мекемелер рәміздердің орналасуында қателіктерге жол берген. Тіпті елтаңба мен әнұранның қасына жарнамаларды баттастырып іліп қойған. Қанда жағдайлар кездескен. Мұндай олқылықтардың легі басқа да қалаларда анықталған көрінеді. Біз арнайы құраммен рәміздердің орналасу тәртібін қадағалау мақсатында барша аудан қалалардағы 40-тан астам мекемелерге тексеріс жүргіздік. Тексеріс барысында заң бұзушылықтар тіркелді. Саран қаласындағы маңызды саналатын мәдениет үйінде ту қойылмаған. Сонымен қатар Приозерск қаласындағы бірнеше мекеме мемлекеттік рәміздердің орналасуын қайта жаңартты. Бұхар жауданына қарасты Доски ауылдық әкімінің аппаратында орнатылған тудың түсі ұлттық стандартқа сай келмейтін болып шыққан. Ақтоғай ауданындағы номер 2-ші аудандық сотында да дәл осындай жағдай тіркеліп, комиссия құрамының ескертуімен жөнге келтіріліпті. Облыс көлеміндегі жастар саясат жөніндегі басқарма басшылығы да мемлекеттік рәміздердің құндылығын жастарға насихаттау барысында бірқатар жұмыстар атқарыпты. Басқарма басшысы Мирас Құттыбай облыс әкімі алдындағы есебінде нақты деректермен атқарылған істерге тоқталып өтті. Жалпы жыл басынан бері облыс орталықтарында және қала аудандарында мыңнан аса іс-шаралардың ашылуында әнұранымыз шырқалады. Сонымен қатар қазіргі заман жастары олардың құндылықтары тақырыбында жүргізілген әлеуметтік нәтижесінде жастардың басым бөлігі 84.5% өз отанын сүйеді және өздерін патриот деп есептейді. Жиынға селекторлы режимде қатысып отырған аталмыш аудан қала әкімдері болған жайдың барлығын теріске шығармай, қателіктердің жойылғандығын алға басты. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аудан басшыларына мемлекеттік рәміздерді қорлап атысты қарағандар орындарын босатсын дегенді айтып, ұлттық байлығымыз қатаң бақылауда болатынын жеткізді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекеттік рәміздер жөнінде арнайы заңда бекітті. Мынау жағдайлардың барлығы дерлік ұят нәрсе емес пе? Мысалы, Приозерскідегі жағдайды алсақ, мектепке күнде келетін мектеп директоры қайда қараған? Туымызды, елтаңба, әнұранымызды қалай, қай жерге қою қажеттілігін білмейме сонда мекеме басшылары? Рәміздерге құрмет көрсетіп, заң жүзінде орната алмаса, орындарынан алып тастайық оларды. Қайтеміз заңға бағынбаса?
Жин соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ағымдағы жыл жіберілген қателіктер бойынша барша аудан қала әкімдеріне тапсырмалар жүктеді. Сонымен қатар аймақ басшысы мемлекеттік рәміздерді орналастыру стандартын қадағалау әрдайым жүргізіліп отыратындығын жеткізді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қазан айынан бастап азық-түлік бағасы тағы да қымбаттады. Күнделікті тұтынатын тағам құнының өзі шарықтап, Қарағандының базары қайнап тұр. Бұл жағдай айналып келгенде шағын жалақыға тәуелді халықтың қалтасын қағатын өкінішті. Нарықтағы бағаларға мониторинг жасаған тілші жалғастырады. Баға бір 15-20% көтерілді. Жанармайдың көтерілуіне байланысты азық-түліктің бағасы да қымбаттауда. Ал оны халықтың қалтасы көтермейді. Мысалы, бір картоптың бағасы 80 теңге болса, қазір 100 теңге болған. Нарықтық экономикалық қоғамда бағаны ұстап тұру мүмкін емес. Жалақысы жолақысына әзер жететін жандар сауда орындарынан тек ең арзан азық-түлікті таңдап алуға мәжбүр. Алдамшы нарықтық экономикалық қоғамның құрбандығы тағы да дәрменсіз халық. Колбаски, мяты вообще, все подорожало. Как приходит, так и живу. Шыжық ет бәрі қымбаттады. Мен ет сатып алуға ақшам жетпейді. Сүйек саяғын жинап аламын. Мен зейнеткермін. Жылу, свет, коммуналдық қызметтер бәрі көтерілді. Бірақ азын-аулақ зейнетақыма не сатып аламын. Бүгінде сауда орталықтарындағы бір келі азық-түлікке бұрынғыдан екі есе төлеуге тура келеді. Себебі теңгенің құны әлсіреп, базардағы тауар құны ай сайын өсе түсуде. Егер ақшаңыз болса базардан әмияныңызды босатып, сөмкеңізді толтырып, болмаса бос қалтаңызға қолыңызды салып қайтасыз. Ал саудагерлер нарықтың аты нарық дейді. Баға сапасына сай да енді. Бензин қымбаттайды, тауар қымбаттайды, тауар қымбатса проезд қымбаттайды. Бұрынғы машинелер қазір 3,5-ға келетіндер, 4,5 долларға келеді Қырғызстанда машинелердің бәрі. Тауар бізден қымбаттамайды, мәйтін проез қымбаттайды. Потому что баға бензин сарыларға бәрі қымбат. Сондықтан біз де оны қымбат сатамыз. Бізге выгода жоқ. Ауылдағы кісілерге әрине қиындау. Бензин ауылда қымбат, олар қиын оларға. Біз қаладағыларға енді білдікпей қоймайды, ауылдан әкелген кісілерге қиын. Бензинін санайды, машине жалдайды, оларға қиын еді шында да. Негізі баға көтеріледі. Күзгі мезгілде Өзбекстан мен Қырғызстаннан жеміс-жидек көкөніс тасымалданады. Олар да тасыған тауарынан пайда көргісі келетіндіктен жолдың құны мен еңбегінің ақысын бірнеше есе шығарып алуды қалайды. Қырғызстанда бізде алма өзіңізден сом менен 30 сом. Теңгеге жаққанда 150 теңге. 150 теңге болды, бека неткенде. 15% көтерілді. Жаңабек Нарф, Қайрат Рашитов, Бахтияр Османов, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Аймағымыздағы кейбір өңірлер халықты таза ауыз сумен қамтамасыз етуге толықтай дайын емес. Кәріз құбырларының апатты жағдайда болуына байланысты Қарағанды
Жезгазган, Балхаш қалаларының көрсеткіштері төмен деңгейде көрінеді. Бұл жөнде облыс әкімдігінде өткен кезекті селекторлар режимдегі жиында мәлім болды. Еліміз бойынша республикалық бюджеттен Ақбұлақ бағдарламасына 2012-2014 жылдарға 238 миллиард теңгенің көлемінде қаржы қарастырылды. Ал облысымызға осы бағдарлама аясында ауыл қала өңірлерін таза ауыз сумен қамтамасыз етуде бірқатар мәселелер жүктелген болатын. Алайда көптеген өңірлер ескі құбырлардың жаңартылмауынан кейінге шегеріліп қалуда. Ағымдағы жылы аймағымызға республикалық бюджеттен 39 тұрғын үй жөндеуден өткізу үшін 840 миллион теңге бөлу қарастырылған болатын. Аталған мәселе бойынша энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Сергей Касимов есеп берді. По итогам 9 месяцам отставание. Соңғы 9 ай бойынша бір қатар қалалар талапқа сай болмай отыр. Дегенмен, республикалық бюджеттен 1 қазанға дейін 5 миллиардтан астам қаржы осы салаға жұмсалды. Ауыз сумен қамтамасыз етуде су қоймаларын орнату жоспарда бар. Өткен жылдың нәтижелері бойынша 20 нысан пайдалануға беріліп, 338 шақырымнан аса су құбырлары тартылды. 15 жобаны жүзеге асыру жоспарда бар. 2011-2020 жылдарға арналған Ақбұлақ бағдарламасының басты міндеті сумен жабдықтайтын жаңа нысандар салу және қайта жаңарту кезінде жүйелік әдісті енгізу. Сонымен қатар халықты ауыз сумен жабдықтау үшін жерасты суларының әлеуетін барынша пайдалануға бағытталған. Осы бағытта атқарылған істерді талқыға салған аймақ басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына жылдық жоспарды уақытылы аяқтау жүктеді. В той или иной мере, как жоспарға сәйкес жүзеге асу қажет істерді жыл соңына дейін атқарылуын басты қадағалауға алған жөн. Бағдарлама шеңберінде миллиардтаған қаржы да бөлінуде. Мүмкіндік бар, сондықтан істі соңына дейін жеткізу міндет. Әлі де болса, ол қылықтардың орнын толтыруға уақыт бар. Жиын барысында аймағымызда халықтың санитарлық эпидемиологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі атқарылған істер жөнінде Бауыржан Асаевтің есебі тыңдалды. Оның айтуынша ағымдағы жылы 16 миллион теңгенің айналасында 1373 айыппұл салынған. Дегенмен кемшіліктер былтырға қарағанда азайған. По итогам 8 месяцев 2014 года. Биылғы жылда карантин не болмаса, қауіпті ұшығатын аурулар тіркелмеді. Туберкулезге шалдығушылар саны да азайды. 100 мыңға шаққандағы көрсеткіште төменде отыр. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда бірқатар жетістіктер баршылық. Су – тіршілік көзі. Таза ауыз суға жете алмаған халық ауруға, басқа да қиындықтарға ұшырауы мүмкін. Қаржы жеткілікті. Сондықтан ең бірінші тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету керек. Ал санэпидемиялық тазалықты қадағалау қызметкерлері кемшіліктерін түзесін. Алдағы уақытта өзекті мәселелердің алдын алу қажет деп облыс әкімі тиісті мамандарға тапсырма берді. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жолақысы Теміртауда да көтеріледі. Кәсіпкерлер 50 теңге еңбекті ақтамайды деп дабыл қағуда. Ал қараша халық оған тіпті наразы. Осы жөнде қалалық депутаттар өзара пікірлесіп, қоғамдық көліктің жолақысын көтеру керек пе, жоқ па екенін қарастырды. Александр Захаренконың қоғамдық көлікте жүргізуші болып жүргеніне бірнеше жылдың жүзі болған. Жолақысының көтерілуін қолдайтындардың бірі. Өткені жанармай тапшылығы одан қалса қымбаттау. Бәрі олардың жолақысына әсер ететін көрінеді. Бензин какой дорогой уже стал. Хоть и неофициально. Покупали по 105, теперь по 107 уже покупаем. Металлургтер шахарында жолақысы осыдан тура 2 жыл бұрын көтерілген болатын. Енді 50-ден 90 теңгеге тым шарықтату үшін депутаттар халықпен санасу керек дегенді алға тартты. Вот если учительницу возьмем, двое у них детей, они поехали, допустим, все в школу, 300 теңге в один конец, вернулись они 300 теңге, ну, представим себе, да, назад, 600 теңге уже в день у них нету. Ал жолақсын 90-ға шарықтайтын естіген жұртшылықта маза жоқ. Конечно, если бы я получала, например, 100 тысяч, допустим, я бы, может, уже ездила. А если получаю 40 тысяч, для меня 90 тенге, это очень дорого. 90 тенге, мне кажется, это очень много для цен. Ну и тоже это из-за бензина. Ну, хотя бы 80. 70, 80. Нет, 70 даже. Ну, увеличить все равно увеличат, поэтому 70. Айта кете, қазір Астананың өзінде жолақы 90 теңге, Қарағанды қаласында 80. Ал шағын теміртаулықтардың да енді жолақысын екі еселеп төлейтін күні алыс еместігін кәсіпкерлер де депутаттар да қолдағандай болды. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Қаламызда бокстан облыс біріншілігі басталды. Аймағымыздың түкпір-түкпірінен жиналған 184 спортшы қатысып, бақтарын сынауда. Он салмақ дәрежесі бойынша жүлделерді сарапқа салып, жеңіске жеткен былғары қолғап шеберлері республикалық, халықаралық додаларға жолдама алады.
Әр жыл сайын өткізілетін облыстық додада жас боксшы Қанат Сәңгіл 4 рет өнерін көрсетіп, ел біріншілігіне жолдама үшін таласуда. Қатарынан 3 рет жеңіске жеткен спортшы бұл турнирде алтыннан дәмелі. Жарыста 48 кг салмақтан 48 кг салмаққа қатысадым. Мен бұрын былтырғыда 98 жылы жарыстар болды. Ол жылда да жаңағы облыстан чемпион болдым. Одан алдым 2012 жылы Қазақстан Республикасы чемпионаты болды. Ол жылда жаңағы чемпион болдым. 1998-1999 жылғы жасөспірімдер арасындағы облыс чемпионатының бірінші кездесуінде Әділ Исаев қарсыласын 3-0 есебімен айқын басымдылықпен жеңіп, ақтық бәсекеге шықты. Бірінші бай қиын болды. 3-0 ұтылдым, заман 42. Енді финалға шығып келіп, бірінші орын алды. Сонымен қатар бұл турнирде командалық додаларда ұйымдастырылып, Қарағанды құрама командасына боксшылар іріктелуде. Олар қараша айында өтетін Қазақстан чемпионатына қатысатын болады. Команда 9 адам, 10 адам ғой. Команда зонаға жарысқа барайын деп отыр. Сол осы жарыстан тек қана жақсы боксерлерді шығарып, облысты представить етіп, басқа жарысқа апарып, сол жерде жақсы нәтижелер көрсетсек, ойлаймын. 5 күнге созылатын облыстық жарыста жеңіске жеткендер арнайы сыйлықтармен марапатталып, кубоктарға ие болады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақ баңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескен шағай.